Брюссельде Брексит мәселесі бойынша келіссөздер жүріп жатыр. Қос тарап осы аптада мәліметтер талқылай бастайды. Алайда келіссөздердің бірінші кезеңі ауыз толтырып айтарлықтай нәтиже бере қойған жоқ. Брюссель мен Лондонның екі бас келіссөз жүргізушілері Мишель Барни мен Дэвид Дэвис негізгі өзекті мәселелер бойынша келісімге келе алмады. Өзекті мәселелердің қатарында Еуроодақта тұратын және Ұлыбритания елінің азаматтарының құқықтары бар. Европа одағы азаматтарының құқықтары басты назарда. Сондай-ақ, бір түсінбейтін өзекті мәселе Біріккен Корольдік отбасы қандай құзыреттілікке ие болады, сонымен қатар азаматтарына әлеуметтік жәрдемақыны қалай төлейтіндері де түсініксіз болып отыр. Тағы бір даулы мәселе Ирландия мен Солтүстік Ирландия арасында шекара бірінші бөлігі Еуроодақтың екінші бөлігі Ұлыбританияға тиесілі болып отыр. Біз ынтымақтастықты жалғастыруға ниеттеміз. Ирландияның солтүстігі солтүстік пен солтүстік Ирландияның бірге жұмыстануы керек. Бұл Еуроодақтың заңнамасында айтылған. Брекситтен кейін Ұлыбритания аталған мәселемен қалай жұмыстанатынын түсінгіміз келеді. Қос тарап келіссөздер барысында қаржы мәселесі бойынша мәмілеге келе алмады. Еуроодақ қарыздарын қайтарылуын талап етіп отыр. Бұл миллиондаған евро. Ал лондондық тарап болса, бұл келіссөздің осылай өрбігеніне дән риза. Біздер сындарлы және серпінді кезеңді бастан өткізген болатынбыз. Аталған бағытымыздан жаңылмаймыз. Басқаша айтқанда, Мишель, уақыт күтпейді. Бұл дұрыс. Ұлыбритания келіссөздердің келесі кезеңінде Брексит мәселесі бойынша барлық туындаған мәселелерін келтіруі тиіс. Өткен жылы референдум барысында Ұлыбритания Еуроодақтан шығу жөнінде шешім қабылдаған болатын. Брексит идеясын дауыс берушілердің жартысынан көбі қолдады. Тереза Мэй болса, Еуроодақтың мүшелеріне 2017 жылдың наурыз айында ресми түрде мәлімдеген болатын. Лиссабон шартына сәйкес халықаралық одақтан шығу мерзімі 2 жыл деп көрсетілген. Мына бос бөлмеден тек жалаң қабырғалар мен еден жабуға арналған көрпешені көруге болады. Бұл мысырлық Юсуф Абдулланың отбасы. Олар Эльмани атты қаланың қасында тұрады. Шілде айында 20-дан астам азамат өлім құшқан. Солардың қатарында Юсуф Абдулла да бар. Ер азаматтар Ливияға жұмыс жасауға аттанған. Олар шөл даланы жаяу жүріп өтуге бел болады. Алайда ер азаматтар ыстық ауа райының салдарынан күш қуаттарының сарқылуынан қаза табады. Мысырлық ауыл тұрғындары кедейшіліктері өмір сүруде себебі жұмыс жоқ. Олар тіпті соғыс болып жатыр. Неге жас жігіт өзінің отбасын тастады, өзін осындай қауіпті жағдайға қалдырды? Себебі неде? Не үшін? Марқұм осында өзін асырай алмай отыр. Отбасын асырайтын мүмкіндігі болса, ол өзге жерге аттанбас еді. Мұндай оқиғалар өте көп кездеседі. Жағдайы төмен аймақтарда тұратын мысырлықтар Ливия шекарасын заңсыз кесіп өтеді. Олар өз отбасын асырау үшін және оқуға қаражат жинау үшін барлық жұмыс түріне дайын болады. Шекараны кесуге заңсыз тасымалдаушылар көмектеседі. Алайда заңсыз тасымалдаушылар азаматтарды шөл ортасында қалдырып кететін жағдайлар көптеп кездесуде. Ал шөл даланың ортасында қалған азаматтар аптап ыстықтың салдарынан қайтыс болады. Өткен жылы мысырлық билік халықаралық валюта қорынан несие алу мақсатында кең ауқымды экономикалық реформаларды енгізген болатын. Алайда бұл шаралар елдегі инфляцияның қарқынды өсуіне алып келді. Оның деңгейі бүгінгі таңда 30%-дан асып жығылады. 2011 жылғы мысырлық төңкерістен кейін ел экономикасына дағдарыс орнаған. Елдегі тұрақсыздық салдарынан көптеген шетелдік инвесторлар Мысыр еліне деген қызығушылығын доғарған. Елдің туризм саласы айтарлықтай тұралап қалған болатын. Бейсенбі күні Варшавада 10 000-дан поляк президент сарайының алдына шығып наразылықтарын білдірді. Еуроодақтың ескертуінен кейін елдің парламентінің қос палатасы сот реформасына байланысты өз шешімін шығарған болатын. Заң жобасын қабылдамаған кезде Еуроодақ санкциялармен қорқытты. Наразылық білдірушілер мен оппозиция өкілдері ел президентінен жаңадан қабылданған заң жобасына вето қоюды талап етуде. Мына зәулім сарайда тұратын азамат барлық поляктардың президент екен дәлелдеу үшін бұл таптырмас мүмкіндік тек оған үш бірдей заң жобасына вето қою қажет. Біздер тыйым салуды талап етеміз. Билеуші партия бастапқыда бұқаралық ақпарат құралдарын бақылауға алған еді. Кейін конституциялық сот енді сот бақылауына өтті. Біздер бұлай жалғастыра беруіне жол бермейміз. Билеуші партия ұсынған заң жобасы сеймінмен қабылданған болатын. Аталмыш заң жобасы әділет министрлігіне соттың басшылығын тағайындауға құқық береді және судьяларды қызметінен босата алады. Сондай-ақ парламенттің ұлттық сот кеңесінің 15-тен 25-ке дейінгі мүшесін таңдауға құқылы. Бұл орган судьялар тағайындайды және соттардың тәуелсіздігін қамтамасыз етеді. Ал ел парламенттің депутаттардың басым көпшілігі заң және әділет партиясының өкілдері. Кто есть пшеч?
Бұл тек сот және жоғарғы сот судьялар жайында емес, бұл билеуші партияның халықтың қабылданған референдумына қарсы шешім. Олар конституцияны сақтамай отыр. Еліміздің азаматтары демократияны таңдады, алайда үкімет заң бұзып отыр. Бұл деген конституциямызды бұзады. Сол себептен Польшада демократия жойылып кетудің сәл алдында тұр. Бұл сөзсіз дұрыс емес шешім. Біз сол себептен ел президентінің аталмыш заң жобасына тыйым салғанын қалаймыз. Оппозиция өкілдері келтірген дерекке сүйенсек, Варшавада өткен митингке наразылық шарасына 50 мыңға жуық азамат қатысқан. Польшаның бірқатар қалаларында аталмыш митингтер жалғасын тауып, оған 10 мыңдаған поляктық атсалысыпты. Ондаған палестиндік израильдік әскерилерге шабуыл жасады. Оқиға Йордан өзенінің солтүстігінде орын алған келіспеушіліктің туындағанына екі аптадан асыпты. Оның негізгі себебі Иерусалим ғибадатхана атауында орналасқан Әл-Ақса мешітінде металл іздейтін құрылғылардың орнатылуы. Наразы топтың өкілдері әскерилерге тас лақтырған, ал құқық қорғау саласы мамандары тұрғындарға қарсы улы газ қолданыпты. Палестиндіктер мен иерусалимдіктердің арасындағы жанжал көп жылдар бойына жалғасып келеді. Аталмыш наразылық акциясы барысында кем дегенде 7 адам опат болған. Біздер барлық жағдайда ретке келтіріп жатырмыз. Азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін осы қалпымыздан жаңылмаймыз. 14 шілде күні үлкен теракт орын алған, бұл елде қауіпсіздік жағдайды күшейтуге негіз болған. Қанды оқиға күні қаруланған 3 адам ғибадатхана атауында израильдік әскерилерге оқ ашқан. Соның салдарынан 2 әскери қызметкер өмірден ұзады. Кейін лаңкестердің көзі жойылған. Араб Лигасы өзінің мәлімдемесінде мешітке тегін кіруге шақыратынын айтқан болатын. Арабтар сондай-ақ мұндай тексеру израильдіктердің ар ұжданын қорлаумен тең деген далға тартуда. Олар наразылықтарын білдіру үшін мешітке баратын жолда дұға қылып жатыр. Бұл біздің дінімізге деген сенімсіздік. Мына құрылғыларды алып тастауға жет, себебі бұл қасиетті орын. Израиль және палестиналық азаматтарына арналған екі кіреберіс есігі орнатылған. Израильдіктер бұл құрылғыны 10 жыл бұрын орнатқан, ал мұсылмандық тарапта мұндай оғаш құрылғы бұрын соңды болмапты. Палестина елінің президенті Махмуд Аббас өзінің мәлімдемесінде израильдік тараппен құрылғыларды алып тастамайынша ресми түрде араласпайтынын мәлімдеді. Ал Израиль елінің премьері болса, аталмыш құрылғы қала беретінін жеткізді. Тек олар бұл құрылғыны анда-санда іске қосуды жоспарлап отырған көрінеді. Варшавалық тұрғындар биліктен конституцияға деген ынтымақтастық пен құрметті талап етуде. Польша елінде наразылық акциясы 5 күн қатарынан ұйымдастырылды. Наразылық білдіруші тарап сот реформасына байланысты қабылданған заң жобасына қарсы, ал оппозиция өкілдері болса аталған шешім елдегі демократия көшілгері дамымай қалады деп дабыл қағуда. Қоғамда дау тудырған заң жобасын құқық және әділеттілік билеуші партиясы жасақтаған болатын, ал елдің төменгі палатасы аталған заң жобасын Евроодақтың қарсы болуына қарамастан мақұлдады. Біздерді бұлай басқаруға жол бермейміз. Егер де билеуші тарап алған бетінен қайтпайтын болса, олардың қаперінде болсын. Біздер өзімізге тиесілі бостандығымыз бен еркіндігіміз қадір қасиетімізден бас тартпаймыз. Жаңадан қабылданған заң жобасына сәйкес әділет министрлігі сот төрағаларын тағайындап қызметінен босата алатын құзыреттілікке ие, ал ұлттық сот кеңесінің басым көпшілігін парламент сайлайтын болады. Сот кеңесі болса судьялар тағайындап соттардың тәуелсіздігін қамтамасыз етеді. Ел парламентінің депутаттарының басым көпшілігі билеуші партияның өкілдері. Сол себептен оппозиция өкілдері аталған заң жобасына конституцияға қарсы деп пайымдауда. 19 шілде күні Еуропалық комиссия төрағасының орынбасары Франс Тиммерсанс польшалық үкіметті аталған заң жобасынан бас тартуға үндеді. Польша тарапы келтірген ұсыныспен келіспеген жағдайда ел үшін үлкен санкциялар жарияланатынын жеткізді. Алайда Сейма депутаттары дау тудырған сот реформасына қатысты заң жобасын бірауыздан мақұлдады. Польша елінің тұрғындары ел президенті Анджей Дудадан заң жобасын тыйым салуды талап етуде. Егер президенттен қайыр болмаса, біздер судьялардан қызметінен кетуді сұраймыз. Олар ата заңмен ант қабылдаған. Сонымен қатар наразылық тудырушы тұрғындар аталмыш даулы мәселе бейбіт түрде басылса дейді.
Емен елінде дүниежүзі бойынша ең әрі тырысқақ дертің эпидемиясы таралуда. Бұл туралы дүниежүзілік сақтау ұйымының мамандары мәлімдеп отыр. Ал келер жаңбыр маусымында аталған дертің таралуы еселеп артуы мүмкін. Емен еліндегі тырысқақ дертінің алдын алу шаралары ешбір нәтиже бермей отыр. Себебі жаңбыр маусымы енді басталды. Дерттің ушығу әбден мүмкін. Аурудың алдын алу үшін үнемі бел жазбай жұмыстану қажет. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегіне сүйенсек, сәуір айымен 19 маусымға дейін Емен елінде тырысқақ дертімен 370 мыңға жуық азамат аталған дертті жұқтыртқан. Науқастардың 1828-і аталған дерттен дүние салған. Күн сайын Емен елінде 5000-ға жуық азамат тырысқақ кеселіне шалдығады. Олардың қандай аурумен ауырып жатқандықтарын айыру мүмкін емес. Олар не су диареясымен, не болмаса тырысқақ ауруымен науқастанып жатыр. Көптеген емендіктер тырысқақ дертінен өзге аштыққа шалдыққан азаматтарға арналған гуманитарлық көмек белгіленген ауыл аймаққа жетпей жатады. Оның басты себебі елдегі тұрақсыздық, билеуші билік пен бүлікшілер арасында қақтығыстар Емен елінде жиі орын алып отырады. Тырысқақ дертін тоқтату үшін елдегі тұрақсыздық кедергі келтіруде. Емен елінің денсаулық сақтау жүйесіндегі кеткен олқылықтың нәтижесі осы тырысқақ дерті болып отыр. Оксфам келтірген дерегіне сүйенсек, тырысқақ дертіне шалдыққан азаматтардың саны 600 мыңға жетуі ықтимал. Мұндай көп көрсеткіш әлемнің бірде бір елінде тіркелмепті. Тіпті 2011 жылы Гаити елінде жер сілкінісінің салдарынан тырысқақ дертінің асқынуы тіркелген. Ал Емен еліндегі жаңбыр маусымы қыркүйек айына дейін жалғасады деп жоспарланып отыр. Польша елінің президенті Анджей Дуда дүйсенбі күні қоғамда дау тудырған заң жобаларының екеуіне вето қоямын деп уәде етті. Бірінші заң жобасы жоғарғы сотқа қатысты болса, екіншісі ұлттық сот кеңесіне қатысты болды. Аталған реформа қабылданған жағдайда қос органда билеуші тараптың ықпалында болатын еді. Мен бұл құжатты сеймінге қайтаруды жөн көріп отырмын, яғни аталған заң жобаларына тыйым саламын деген сөз. Заң жобасын әділеттілік пен құқық билеуші партиясы жасақтаған болатын. Парламентте аталмыш партияның өкілдерінің саны көп. Оппозиция өкілдері мен түрлі заңгерлер аталмыш заң жобасы конституция қайшы деп пайымдап отыр. Ал ел президенті сот реформасына түбегейлі өзгеріс қажет деген пікірінен айныған емес. Мен сот саласын дамытатын мардымды реформаны қолдаймын. Ал аталмыш заң жобасы түбегейлі қауіпсіздік пен әділеттілікті орната алады дегенге сенімсіздікпен қараймын. Маған үлкен жауапкершілік жүктелгенін білемін. Сол себептен де осындай шешімді қабылдап отырмын. Польша еліндегі наразылық шаралары әлі де болса жалғасуда. Азаматтар сот реформасына қатысты үшінші заң жобасына тыйым салуды талап етіп отыр. Ол барлық соттардың қалыптасуына бағытталған. Жақында көптеген сот процестері орын алады. Бұл сот процесі азаматтарға қатысты болатындығы даусыз. Ал ел президенті үшінші заңнамаға қатысты жақ ашпай отыр. Еурокомиссияның құрамы Польшада орын алып жатқан наразылық шарасын назардан қалт жібермей қарап отыр. Одақтың мүшелері, Польша елінің өкілдері әлі де болса аталмыш одақпен келісім шартқа отырмағандықтарын жеткізді. Өткен аптада біздің бірінші вице-президентіміз Польша елінің билігімен келіссөз жүргізуге ұсыныс білдірген болатын, алайда бұл ұсынысымыз қолдау таппай отыр. Өткен жұмада Еуроодақтың мүшелері Польша сот реформасын тоқтатпаса санкция жариялаймыз деп мәлімдеген болатын. Аталмыш наразылық жағдайды Еурокомиссия алдағы сәрсенбі күні қайта талқыламақ. Өткен жұмада Еуроодақтың мүшелері Польша сот реформасын тоқтатпаса санкция жариялаймыз деп мәлімдеген болатын. Аталмыш наразылық жағдайды Еурокомиссия алдағы сәрсенбі күні қайта талқыламақ. Швейцария еліндегі Шафхаузен қаласының тұрғындарынан маза кетті. Қала тұрғындарының зәрек үтін қашырған қандоғиға дүйсенбі күні орын алған белгісіз азамат қолындағы бензопиламен қала тұрғындарына шабуыл жасапты. Оқиға шаһардың көне бөлігінде орналасқан ірі кеңселердің бірінде орын алған. Қылмыскер азаматтарды жаралап, кейін оқиға орнынан табанын шалтыратып үлгерген. Полиция келіп тұрғындарды үйлеріне қайтарып, келушілерге мейрамхана ішіне кіруді тапсырды. Тұрғындар не істерін білмей дал болған еді, алайда барлығымыз бір қатердің орын алғанын іштей сездік.
полиция қызметкерлері аталған қылмыскердің кім екенін атамай отыр. Алайда құқық қорғау саласының мамандары оның кім екенін анықтаған. Қылмыскердің бойы 190 сантиметр. Полиция қызметкерлері қала тұрғындардан сақтық шараларды естен шығармауды сұрап отыр. Қылмыскер ақтүсті Volkswagen маркалы шағын көлігін швейцарлық номермен тізгіндеген, сонымен қатар ол қасқа бас болғанда анықталып отыр. Біздер күдіктінің бензопиламен 5 адамды жаралаған ресми түрде хабарлаймыз. 2 адамның жарақаты ауыр, ал 3 жапа шегуші жеңіл желпі жарақат алған. Камбоджа астанасының тұрғындары бұл су каналын зиянды деп атап кеткен. Аталмыш каналды ағынды сулар үшін өткен ғасырдың 50-ші жылдарында елдің оңтүстік аумағында орнатқан. Бұрын Пномене қаласының тұрғындары 500 мыңды құрайтын еді, ал бүгінгі таңда тұрғындардың саны 2 миллионнан асып жығылады. Кей кездері аталмыш каналымыз толып қалады, сол кезде менің аулам қоқыстан лық толы болады. Біздерге мұндай жағдайда өмір сүру өте қиын. Бұл жерлерде маса көп, сонымен қатар мына аймақ неше түрлі жұқпалы инфекциялардың отанына айналып үлгерген. Бұл ластанудан ең бірінші біздің балаларымыз жапа шегіп отыр. Себебі мына ластанған жерде олар ойнайды. Сонымен қатар мына каналдың залалы әйелдерге де тиіп отыр. Себебі олар тәулік бойы осы жерде ғой. Ал ер азаматтар болса тек кешкісін жұмыстан үйіне оралады. Азаматтардың өкпесі, көздері мен терілері жапа шегіп отыр. Кейде адамның жанары қатты ісіп кетеді. Соның салдарынан тіпті көздері көрмей қалатын жайттарды тұрғындардан кездесіп отыр. Аталмыш ауданда небәрі 35 ақш долларына пәтер жалдауға болады. Алайда жергілікті жердің кәсіпкерлері мейрамханалары мен кафелерін жабуға асықпай отыр. Олар биліктен аталмыш каналды тазалап беруін талап етуде. Канал тазалау барысында тұрғындар тұрғылықты жерлерімізден айырылып қаламыз ба деп қауіптеніп отыр. Құзыретті биліктің өкілдері қоқыс толған каналдың мәселесін шешуге тырысуда. Олар жергілікті тұрғындардың көмегіне жүгінгісі келеді. Сондай-ақ атқарушы билік тұрғындарға су каналына қасақана қоқыс тастамау оларын сұрайды. Швейцарияның Шафхаузен қаласында жүргіншілерді қолдарымен шабуылдап, 5 адамды жаралап қашып кеткен адам ұсталды. Тәртіп сақшылары қылмыскерді Тайвиль қаласында тұтқындады. Полиция әзірге операцияға қатысты мәлімдеме жасаған жоқ. Еске сала кетейік, дүйсенбі күні Шафхаузен шаһарында белгісіз ер адам көшедегі адамдарға қолдарымен шабуылдайды. Оқиға орнына жеткен тәртіп сақшылары куәгерлердің айтуымен қылмыскердің бет-бейнесін анықтайды. Көп ұзамай оның 51 жастағы Вроузис есімді қаңғыбас екені белгілі болды. Ол бұған дейін заңсыз қару сақтаған үшін сотталған. Қылмыскер аталған қылмысқа не итермелегені анықталмай отыр. Полиция вирус жасаған қылмыста террорлық іс-қимыл емес екендігін бұрын мәлімдеген болатын. Италия елінің Анция қаласы. Шаһар өткен ғасырда өзінің ағаш қайығымен, су кемесімен аты шыққан. Алайда қазіргі таңда көне кәсіптің түрі тұралап тұр. Бұрынғы ағаш кемелердің орнына қазіргі таңда алюминий мен шыныдан жасалған қайықтарға деген сұраныс басым. Жергілікті мәдени қауымдастықтың мүшелері көне дәстүрді жаңғыртуды қолға алған. Біздің ассоциациямызда шеберханалар бар, онда ескі кәсіп түрін меңгеруге болады. Ағаштан қайық жасап, ескі түрлерін өңдеп машықтануға да болады. Мына ескі ағаштан жасалған қайықты қайта қалпына келтіру сәтті шыққан. Оны Анцо деген бір шебер жинақтапты. Мұндай кемелерді жинақтау қазіргі пластик пен алюминийден жасалған қайықтарға қарағанда әлде қайда қымбатқа шығады. Алайда жаңа қайықтың иесі кемесіне дән риза. Бұл винтажды немесе классикалық қайық. Ол өте қысыңқа, алайда ыңғайлы болып келеді. Өзге қайықтарға қарағанда оның басты ерекшелігі оның хош иісінде. Әсіресе судағы ағаштың иесі бұл таңғажайып дүние. Өткен заманда аталған кәсіп түрі атадан балаға мирас түрінде қалған. Бұл Сандра Галинаридің отбасы. Аталмыш жанұя 19-ші ғасырдан бастап ағаш қайықтарды жасаумен айналысып келеді.
Мен кәсібімді әкемнен үйренген жанмын. Ол кісі керемет шебер адам болатын. Әкем ағаштан жасайтын еді. Өз басым тәжірибелі теңізшімін. Мен дүниеге келгенде әкемнің өзінің кеме жасайтын шеберханасы болған. Теңізге деген, ағашқа деген ықыласымның арқасында бүгінде мен де ағаш кемесін жасаумен айналысамын. Өткен ғасырдың 60-80 жылдары Ансуда үлкен 4-1-дей верф жұмыс жасаған. Бір жылда олар 100 ағаштан жасалған кемелерді және 200 яхт талар тұрғызған. Жергілікті халық осы ескі кәсіп қайта жаңғырады ма деп сенім білдіріп отыр. Иерусалимдік мұсылмандар Әл-Ақса мешітінің жанында дұға қылуларын жалғастыруда. Палестиндік билік өкілдері азаматтарға мешіт ішіндегі металл іздегіш тексеру құрылғысын алып тастаса да, тұрғындар дұғаларын көшеде жасауға үндеп жатыр. Израильдіктер қауіпсіздік шарасын 14 шілдеден соң күшейтуге кіріскен. Сол күні арабтар мешітке 2 израильдік полиция қызметкерін тапаншамен өлтірген. Бұл оқиға орын алуына негізгі себеп қос қылмыскер тапаншаларын мешітке алып өтпек болған кезде орын алыпты. Құрылғы орнатылған соң түрлі діни көшбасшылар Израильге асыл дінімізге сенімсіздік білдірді деп айыптауда. Аталмыш ғибадаттауында барлық діни өкілдер кіріп дұғаларын жасайлады. Өткен жұма мен сенбі күндері ең қарқынды текетірестер орын алған, салдарынан 3 израильдік 4 палестиндік азамат опат болыпты. Ал қауіпсіздік кеңесінің өкілдері болса, аталмыш жағдайға байланысты шұғыл түрде бас қосқан еді. Палестина елінің президенті Махмуд Аббас Израильмен барлық ресми қатынасын үзді. Ал жексенбі күні премьер-министр Биньямин Нетаньях өзінің мәлімдемесінде аталмыш құрылғылар қала береді деп айтқан еді. Ал бұл шешім сейсенбі күні бірнеше сағатқа созылған кездесуден соң күрт өзгертілді. Министрлердің айтуынша, атқарушы билік қауіпсіздік кеңесінің айтқан ақылына құлақ түрмекші. Мешітке металл іздегіш құрылғының орнына ақылды технологияны қолданбақшы. Аталмыш қондырғыны орнату үшін 30 миллион ақш долларындай қаражат жұмсалмақ. Ал Палестина президенті барлық құрылғылардың барлығын алып тастауды талап етуде. Егер біздер 14 шілдеге дейінгі ара қатынасқа келмейтін болсақ, онда мына жағдай еш өзгеріссіз қалады. Израиль мұндай қадамға 4 шілдеден кейін барып отыр. Ал Иерусалимдегі жағдай бір қалыпқа келді. Егер Израиль құрылғылардың барлығын алып тастамайтын болса, біздер келісімге келе алмаймыз. Сейсенбі күні намаздан кейін мұсылмандар Израильді құқық қорғау саласы мамандарымен қақтығысады. Қазіргі таңда Иерусалимдегі жағдай күн санап ушығуда. Испанияның қазіргі премьері сот алдында жауап беруде. Ол атышулы сыбайлас жемқорлық қылмысының тергеу жұмыстарының аясында сотқа тартылып жатыр. Ол Гюртел ісіне қатысты тергеу жұмыстары жүргізілуде. Оларға парақорлық, ақшаны заңсыз жылыстату мен салық төлеуден бас тарту сынды айыптар тағылуда. Ал елдің премьер-министрі болса, халықтық партияның заңсыз қаржыландырған мәселелерімен елдің түрлі аймақтарындағы қарыздарынан хабарым жоқ деп ақталуда. Мен бұл борыштардың бар екендігі туралы ештеңе де білмеймін. Мүмкін олардың қарыздарын жапқанда болар. Мен тек саясатпен айналысатын алдаммын. Ал қай компанияның қарызы бар деп түген деп көрген емеспін. Соның ішінде Галисидің қарызын білмеймін. Маған түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын. Бұл іспен сыбайлас жемқорлыққа қарсы прокуратурасы 2007 жылдан бастап айналысып келеді. Бастапқыда олар шағын қалалардағы кәсіпкерліктің заңсыз байланыстарын зерттеуге ден қойған еді. Аталмыш қылмыстық іс кәсіпкер Франциско Кореяның атымен байланыстап, ол пара берудің жолын ойлап тапқан. Корея бұл белбеу дегенді білдірді, ал бұл немісше ол Гюртел деп аталады. АқШ-тың Конгресс сенатында басым көпшілігі республикашылдар. Олар Обамакар мәселесін жою бойынша ыстық пікір таластарын жүргізуде. Медициналық сақтандыру қоры осыдан 2010 жылы қабылданған еді. Оны бұрынғы президент Барак Обама қабылдады. Республикалықтардың пікірінше аталмыш жоба тиімсіз әрі қаражатты көп талап етеді. Сайлау барысында Дональд Трамп аталмыш заң жобасын ауыстыруға немесе көзін жоюға уәде берген. 25 шілдеде сенат пікір таласты қолдап дауыс берді. Онда жақтағандар мен қарсы дауыс бергендер сенаторлардың саны бірдей 50-50. Шешуші дауыс вице-президент Майк Пенсінікі. Ол талқылауды қолдаған еді. Әзірге реформаның күшін жою республикашылдарға қажетті 60 дауыс жинау мүмкін болмай отыр. Пікірталас аптаның соңына дейін жалғаспақ. Бүгін бізде бір мүмкіндік бар. Ол Обамакарды жою мүмкіндігі. Америкалықтарға берген уәдемізді орындайтын бұл мүмкіндік.
Әлбетте, республикашылдардың өкілдері палата мен сенатта келісімнен әлде қайда артта. Олардың арасында туындаған келіспеушіліктің негізгі себебі ол Medicaid сауалы, салықтың жеңілдіктері мен денсаулық саласы. Олардың дауылдамайында не мән бір. Бұрын Дональд Трамп сенаторларды жазғы демалысқа кетпеуге және белсенді жұмыс істеуге шақырған болатын. We're now one step closer to liberating our citizens from this Obamacare nightmare. Біз Обамакер мәселесін шешуге бір қадам жақындадық. Ал сейсенбі күні президент Трамп өзінің твиттердегі парақшасында жынысын ауыстырған азаматтар ақштың қарулы күштерінде қызмет жасамайды деп жазды. Ол мемлекет аталған азаматтар үшін медициналық қызмет түріне қыруар қаржы жұмсап отыр дейді. Бүгінде ақшта 1,400,000-нан астам американдық әскери адам болса, оның ішінде 10,000-ға жуығы трансгендерлер.